Неге олай? Ұмытпасам, 5 жыл бұрын Сын әулетін құтқару үшін өз тәніңді пайдаланған едің. Сен жай ғана 5 жыл ештеңе сұрамадың. Гудзитсин, артық кетпе. Мен бе артық кетіп жатқан? Бәрінен де жеркеніштісі сенің менімен жатып басқаны сүйгенің. Не деп тұрсың? Қайдан білдің? Юттин, кетпеші. Жоқ! Син Мусуань, бұның үшін жауап бермеймін деп ойладың ба? Жібер мені, өтінемін, жібер. Айғайлама. Гудзитсин, білем, 5 жыл бұрын менің отбасым саған жамандық жасады, бірақ бәрі артта қалды. Түсінем, мені жек көресің, әрі кінәлайсың. Бірақ осы 5 жылдың ішінде менің де жоғалтқаным көп. Мен де құрбанмын. Менің де көрмегенім жоқ. Сен соны білесің бе? Құрбан? Киіміңді ретте. Сяобай сені бұндай түрде көрмеуі керек. Әке, анашым, мені қолың алшы. Анашым, сен түнге дейін жұмыс істейсің. Сен де шаршаған боларсың. Массаж жасап берейін бе? Қалай қарайсың?